менің сайтыма қош келдіңіздер. Ал енді сайттан оқып шыққан боларсыздар да, жалпы біздің Instagram миллион курсының сабақ барысы, қайда өтетіні туралы, сабақтан не үйренетініміз туралы барлығын сіздер осы сайттан үйреніп шықтыңыздар, қарап шықтыңыздар, оқып шықтыңыздар. Ал енді курсты мен өзім өткіземін. Есімім Шырын Мәлікқызы. 3 жылдан бері осы SMM саласында қызмет жасап келемін. Және де қаншама парақшалардың барлығын жүргізіп, результатқа шығардым. Қаншама қазақ аудиториясын дамытып, оларға Инстаграмның кілтін ұстатып бердім. Қаншама енді теориямда, жалпы практикамда өте үлкен жұмыстар жасалды. Оны менің Инстаграм парақшамнан қарай аласыздар. Инстаграм парақшам Инстакурс SMM деп аталады. Ал енді өзімді таныстырдым, ал енді курсыммен таныстырайын. Курсыммен таныстырмас бұрын, жалпы Инстаграм деген бұл бизнес алаң екенін айта кетейін да. Инстаграм үшін біреулер бар кіреді вайн видеолар қарау үшін, біреулер бар кіреді өздерінің бизнестерін дамыту үшін, біреулер бар кіреді просто жаңалықтар қарау үшін, біреулер бар өздерінің сүйікті әншілерін, мысалы басында мен мысалы 3 жыл бұрын өзімнің сүйікті әншілерім немен айналысады, не жасап жатыр, соларды қарау үшін кірген болатынмын. Ал қазір мен үшін Инстаграм тек ақша табатын жер, ол бизнес алаң. Менің бизнесім осы Инстаграммен тікелей связано. Енді қазіргі таңда көбісінің оған көзі жетіп жатыр да. Осы без Инстаграма никак екеніне көздері жетіп жатырғанын мен байқап жүрмін. Өйткені қазір немен айналыссаңыз да Инстаграммен дамыту ол өте маңызды болып табылады. Мысалға, сіздің сауда саттығыңыз бар делік та, сіз саудамен айналысасыз. Сіз Ақтөбе қаласында бутигіңіз сондай жарқырап тұр, кәдімгі бүкіл тауардың барлығы бар. Енді сіз сол тауардың барлығын сату үшін сіз отырмайсыз ғой. Келіңдер деп бутикте сіз жарнама жасау керексіз, сіз қаншама халыққа оның барлығын көрсету керексіз, что сіз саудамен айналысатыныңызды пример айтып жатырмын да. Ал егер де сіз соны Инстаграмда дамытып, парақшаңызды өзіңіздің жаңағы қалаңыз бойынша, өзіңіздің тіптен көшеңіз бойынша адамдардың барлығына реклама жіберіп, парақшаны жайнатып, прямой эфир түсіріп, әр тауарды кәдімгідей фотоға түсіріп салып қойсаңыз, қазір не адамдар жұмыста отырады да, соткамен іздейді, мысалға женская одежда Ақтөбе, платья Ақтөбе, игрушки Ақтөбе деп. Сол кезде кім шығар? Мысалға Инстаграмнан іздейді ғой. Инстаграмнан іздегенде алдыңғы қатарларда немесе сол кімнің парақшасы әдемі, кім шығады бірінші болып, сол кісілерге звондайды, қандайлары бар деп. Таксимен барады да, сол кісіні алып кетеді, немесе доставкамен алдырады. Қазір сондай заман. Менің өзім, мысалы, мен Ақтөбе қаласынанмын, вдруг бір қонаққа баруымыз керек болып қалады. Вдруг өзіңе аяқасты киім керек болып қалады, балаңа киім керек болып қалады. Сондай уақытта базар аралап жүретін шыны керек тым уақытым жоқ екен да. Мен Инстаграммен қараймын, мысалы, даже алдында неше орамал алғанда да, көйлек алғанда да сол Инстаграмнан қараймын да. Инстаграмда кімнің парақшасы бар, соларға звондаймын, наличие бар ма, осындай размерде, қандайлар бар, маған жіберіңіз. 3-4 аккаунтқа жазам, маған ұнайтыны болса, барып, прямой сол кісіге барып, таксимен барып, сол бутикке кіріп, алып кетем. Ал енді қараңыз, онлайн режим, офлайн режим. Сіз офлайн режимде, яғни сіздің бутигіңіз бар, күшті қарқынды жүргізіп жатырсыз, бірақ онлайнда жоқ болсаңыз, сізді адам аз қарайды. Яғни ол бутикті аралайтын адамдар немесе ақшасы жоқ адамдар болуы мүмкін, просто жай оларға бутик аралап жүрген ұнайды. Немесе бутикті аралап жүріп, сізден қарайды, одан кейін тағы біреуден қарайды, сөйтіп жүріп қайтып келмей қалуы мүмкін. Яғни сіз былай отыра беруге болмайды. Келеді ғой, базардың ішінде тұрмын ғой деп ше, сіз қаншама затқа расход жасап жатырсыз, сол бутикке аренда жалдап отырсыз, өзіңіздің уақытыңызды кетіріп отырсыз. Значит, сіз уақытыңызды тиімді пайдалану керексіз. Жан-жақты қазір қандай платформа бар, сол платформаның барлығынан сіз атып шығу керексіз ғой. Сондықтан да біздің айтатынымыз, Инстаграмды қазірден қолға алыңыздар. Қазірден бастап кетіңіздер. Ертелік кеш жоқ вообще. Даже адамның жасында да, менде 18 жас пен 65 жас аралығындағы апаларға дейін оқыды, результат шығарды. Білім алуда кеш емес, және мысалы, қазір қайдан үйреніп жүрейін демеңіз. Сіз профессионалдық тұрғыдан дамығыңыз келе ма, өзіңіздің бизнесіңізді жақсылап дамытқыңыз келе ма, онда бірінші инструменттерден бастау керек. Ал енді сіз осы Инстаграмды жақсылап тұрып меңгеріп алсаңыз, өзіңіздің сауда саттығыңызды жан-жақты дамытар едіңіз. Сондықтан да ойлану керек. Ертелі кеші жоқ, қазірден бастап кетіңіз. Ал енді
сіз, например, өзіңіздің шаштаразыңыз бар делік та. Ладно, сіздің өзіңіздің аудиторияңыз бар шығар, постоянно неше жылдан бері қайдыртып жүрген адамдарыңыз бар шығар. Дегенмен де мынаны ескеру керек. Сіз даже қазіргі уақытта шаш қиятын болсам да, менің өзім инстаграмнан іздеймін. Кім дұрыс қияды? Барып, мысалы 11 микрорайонда тұрамын, бірақ 11 микрорайонда 5-6 бізде парикмахерская бар. Мысалы салон красоты бар делік. Мен оларға барып кіре алмаймын да. Өйткені мен оның ішінде қандай мастерлер бар. Мен очередь алуым керек ол жерде тұрып, офлайнда қазір. Онлайн мен іздеймін, мысалы, сотканы ашамын, сотканы іздеймін да, там стрижка деп іздеймін да, кімнің жұмысы ұнайды, ол қаланың шетінде болса да, мен оған жазылып қоямын дағына, сосын бара қоямын өзімнің уақытымен. Қазір сондай заманға кетті. Сіз не шаштаразбен айналысыңыз, не сіз салон красотада жұмыс жасаңыз, өзіңізді сол инстаграмда жақсылап тұрып дамытатын болсаңыз, ол аудиторияңыз көбейеді. Сол қаланың сіз инстаграмды прям гүлдендіріп қойыңыз, опытыңыз тіптен аз бола берсін, барлығы инстаграмның әдемілігіне, сіздің жүргізгеніңізге қарап келеді. Ал енді сіз сетевой компанияда айналысасыз делік та. Сетевой компанияда опытыңыз мықты, бриллиантовый директорсыз, белгілі бір компанияның беделді мүшесісіз, кәдімгі аузыңызды ашса ар жағыңыз көрінеді, продажа, техника продажыңыз мықты, енді адамды осы офлайн көргенде бірден сындырып тастайды делік та. Мысалы сетевой компанияда айналысасыз. Ал енді сол бір керемет күшті неге инстаграмда дамытпасқа? Инстаграмда осылай отырасың, прямой эфирге шығасың, жан-жақты дамытасың, сені қарайтын, сен мысалы офлайнда бір адамға сен бірнеше сағат уақытыңды кетіруің мүмкін да. Яғни сен сол бір адамға түсіндіресіз, бір сағат түсіндіруіңіз мүмкін. Ал онлайнда қалай? Сіз 100 адамды таргетпен жинап қойып, 100 адамға бірден бір видеомен түсіндіруге болады. Яғни энергияңыз экономдайсыз, көп адам сізді көреді, көп адам көрсе не болады, көп адам сізге хабарласады. Сетевик болсаңыз, сіз инстаграмда өзіңіздің жеке брендіңізді дамытатын болсаңыз, онда өте керемет мүмкіндік. Ал енді сіз инфобизнеспен айналысасыз да, например, офлайн сабақ бересіз, оқу орталығыңыз бар, репетиторсыз, мұғалімсіз, оны да инстаграммен дамытсаңыз, өте кәдімгідей айына миллион табатындай мүмкіндік болар еді. Ал енді ладно, қазір инстаграм ол барлығына керек, я? Оның тіптен жыры таусылмайды. Енді мен өзімнің курсым туралы айта кетейін. Менің курсым бар, инстаграммен миллион деген курс. Бұл курсты мен кәдімгідей без воды, яғни нақты, четко, керек өзімнің практикамда қолданатын, именно өзімнің құпияларымды өзімнің оқырмандарыма үйретіп беремін. Бізде инстаграммен миллион курсында 6 онлайн сабақ. Инстаграммен миллион деп неге атадым? Өйткені бұл менің курсым көп адамдарға миллион мүмкіндік береді. Миллион мүмкіндік. Сондықтан да ол инстаграммен миллион курсы деп аталды. Ал енді бұл курсқа қатысып, сіз не үйренесіз? Жалпы парақшаңызды жан-жақты дамытатын боласыз. Парақшаңыздың визуалын, барлығын қалыпқа келтіретін боламыз. Текст жазудан вообще қиналмайтын боласыз. Картина жасаудан тіпті қиналмайтын боласыз. Видео жасаудан тіпті қиналмайтын боласыз. Одан кейін парақшаны жан-жақты дамытудың неше түрлі техникасы бар. Соның барлығын мен сізді үйретіп шығарамын. Одан кейін бизнес WhatsApp-тың бүкіл құпияларын, Telegram-ның бүкіл құпияларын, таргетинг, оны жүргізудің маңызы, автоворонка, яғни ол жерде море сабақ бар. Ал енді мен жеке-жеке сізге тоқталып өтейін да. Бірінші сабаққа келесіздер. Бірінші сабақта не үйретемін? Бірінші сабаққа келесіз. Алдымен нөлден бастаймыз. Инстаграмның қай тетікшесі нені білдіреді? Жаңа бүкіл тетікшелерін, мысалы мен білем деп келетіндер де бар да, білем деп келетіндердің өзінің білмейтін тұстары бар да. Мен инстаграмда едәуір білетін едім, бірақ сіздің курсыңызға келіп мен білетінім 1.9, білмейтінім 99 екеніне көзім жетті. Рахмет Шырын ханым деп айтатын алғыстарым мынадан. Оны инстаграммен, жаңа өзімнің инстаграмнан қарасаңыздар болады, оқырмандардың отзывтарын. Ал енді сіздің парақшаңызда нөлден келеді көбісі, біреулер біліп келеді, біреулер вообще инстаграмды білмей келеді. Сондықтан алдымен инстаграмның бүкіл тетікшелерін, ол тетікшелердің возможностарын барлығын көрсетіп беремін. Одан кейін сіздер аккаунттарыңызды бизнес аккаунтқа ауыстыратын боласыздар.
бизнес аккаунтқа ауыстырып, одан кейін біздерде имя пользователя деген бар да. Мысалға, Инстаграмда логиндеріңіз болады. Сол әр нәрсенің логиннің, профиль толтырудың, әсебе толтырудың, оның оформление жасауы, ол жерге не жазылуы керек, осының барлығы бізде ережеден тұрады. Қалай солай ойыма не келді, солай жаза салуға болмайды. Жұрттан не көрдім, соны жаза салуға болмайды. Әр нишаның өзін толтыратын әдіс тәсілдері бар. Мен сіздерді соған үйрететін боламын. Яғни Инстаграмның профилін қалай толтыру керек, соның барлығын бірге үйренетін боласыздар. Біздер бірінші сол username, веб-сайт деген не бар, name, bio, солардың барлығының толтыру ережелерімен танысып, жақсылап тұрып көзге көрнекті етіп толтырасыздар. Профиль толтырғанда да жұрттан ерекшеленіп толтыруды үйретіп, нақты толтыруды үйретіп, және де ол жерге өзге шрифттерді қолданып, әдемілеп, кәдімгідей көзге профильді толтырғанда, бұл профиль біздің анкетамыз. Профиль ол өте маңызды. Профильді оқығанда адамдар түсіну керек та, мына кісі мынандаймен айналысады, значит бұл маған керек екен деп ше. Сосын жаңа веб-сайт деген жер бар. Ол жерге номеріңізге прямой ссылка жасаймыз, немесе сайт жасаймыз, соны тоже қолға алатын боламыз. Одан кейін username. Мысалы, username-ның қандай ережелері бар. Мысалы, сізге даже мен username, веб-сайт деп айтып отырмын, оның атауының өзін сіз түсінбеуіңіз мүмкін, білмеуіңіз мүмкін. Значит, сіз курсқа қатысу керексіз деген. Енді сол әдемілеп имяға не жазамыз, профильге не толтырамыз, сайтқа не толтырамыз, логиніміз қандай болу керек, соның бүкілінің ережелерімен түсіндіріп, сіздерге нақты үйрететін боламын. Одан кейін бізде вечный сторис деген бар, актуальный. Сол актуальныйға біз обложкалар жасаймыз. Әдемілеп, соның барлығын көзге көрнекті етіп реттейміз. Және аватарымызды дұрыстаймыз да. Не үшін бұның барлығын дұрыстап керек? Яғни сізге сіздің жаңағы неңізді парақшаңызда адамдар іздеп келгенде, например, ключевой сөзбен сіздерді тауып алатындай қылып реттеп, аватарыңыз бен имя пользователя өте маңызды. Екеуі креативке толы әдемі болса, онда адамдар сіздерге хабарласады. Одан кейін ол маңызды болғаннан кейін бар, сіздердің профильдеріңізді қарайды. Профильдеріңіз тоже одан да қызықты, әдемі, өзге шрифтпен толтырылған, өзге адамдардан ерекшеленіп күшті болып тұрсаңыз, екінің бір толтырып жатырған профиль жарамайды. Сіздер олардан өзгешеленіп, 2020 бағытымен ерекшелену керексіздер. Сіздер соңғы трендте келе жатырғандарыңызды көрсете білу керексіздер. Оның барлығы продажаға жақсы әсерін береді. Сосын сіздермен біздер профиль толтырып аламыз, актуальный толтырып аламыз, және бірінші сабақта осының барлығын толтыруды үйретемін дағына, және stories пен прямой эфир, IGTV-лердің мүмкіндіктерін айтып, сіздерге солардың ережелерін айтып, оларға не толтыру керек. Бұл stories дегеннің өзі бір үлкен әлем. Stories пен сату, storiesке не шығару керек, stories пен лента. Яғни осы stories, прямой эфир, IGTV-дің барлық мүмкіншіліктермен танысып, сол стористе және маскаларды қолдануды үйренеміз. Одан кейін бізде екінші сабағымыз бар. Екінші сабақта біздерде копирайтинг және контент. Копирайтинг не үшін маңызды, контент не үшін маңызды, осы сабаққа қатысып сіздер толықтай білетін боласыздар. Яғни біздер копирайтингте, контентте бұл текст жазудан адамдарды машықтандырады. Яғни сіз, например, Инстаграмда отырғанда текст жазудан қиналуыңыз мүмкін, офер жазудан қиналуыңыз мүмкін, жарнамалық посттар жазудан қиналуыңыз мүмкін. Бүгін пост жазыңыз, ертең пост жазыңыз, ары күні қандай пост жазам деп ойланып отыруыңыз мүмкін да. Осының барлығына бас қатырмасы үшін контент пен копирайтинг сіздерге көмекке келеді. Яғни контент дегеніміз не, оның қанша түрлері бар. Контент деп отырғанымыз негізі мынау. Сіздердің Инстаграмға шығатын аудиоларыңыз, видеоларыңыз, тексттеріңіз, картиналарыңыз, осының барлығы бізде контент болып табылады. Енді сол контент болып табылғанда да бүгін қандай пост шығару керек, ертең қандай пост шығару керек, жалпы біздерде пост шығарғанда да этап-этапмен воронка продаж деген бар да. Сол егер де сіз текст жазудан қиналатын болсаңыз, қандай посттан кейін қандай пост шығару керектігін білмесеңіз, жарнамалық текстіңіз, мысалы таргетингке жіберетін текст қандай болу керектігін білмесеңіз, бұл екінші сабақ сіздерге үлкен әсерін, үлкен көмегін береді. Сіз уже текст жазудан қиналмайтын боласыз, бүгін не жазам, ары күні не жазам деген ой болмайтын болады, сізде уже контент планыңыз дайын болады. Яғни осы сіздер контент
екінші сабақта контент деген не, копирайтинг деген не меңгеріп алсаңыз, уже контент планмен жұмыс жасауды, алдын ала жоспарлау керектігін, жарнамалық посттардың қалай жазылатынын, соның барлығын меңгеретін боласыздар. Яғни контент дегеніміз не, копирайтинг дегеніміз не, копирайтинг бойынша мен бірнеше әдіс тәсілдерді үйрететін боламын сіздерге. Именно өтімді жарнама жазу, именно көзге көрнекті жарнама жазу, именно осы клиенттердің нақты қызықтырып, қызығушылығын оятып, нақты действияға шақыратын тексттерді жазуды біз осы екінші сабақта үйренеміз. Текст жазу ол өте маңызды. Сіз, например, қанша жерден парақшаңыздың визуалын дұрыстаңыз, қанша жерден сіз парақшаңызды жан-жақты дамыта беріңіз, егер де сіздің жазған посттарыңыз не о чем болса, сіздің беретін дүниелеріңіз не о чем болса, адамның көңілінен шықпаса, онда ол да әсерін етеді. Жарнамалық пост жазу және контенттерді рет-ретімен жүргізу, мынау холодный клиентті ыстық клиентке дейінгі аппаратының өзі, ол бізде контент болып табылады. Сондықтан әр контентіміз мәнді әрі сәнді болатын десеңіз, бұл екінші сабақтың маңыздылығы зор. Яғни екінші сабақта сіздер уже картинаға қандай тақырып қою керек, қандай текст жазу керек, қандай контент план құру керек, осының барлығынан машықтанатын боласыздар. Және оларны сіз суперскай қылып текст жаздыңыз, ал енді оны көзге көрнекті етіп реттеу бар. Тексті де жаңағы оқылуға оңай етіп реттеу бар. Яғни оған оформление жазу бар. Смайликті так мен мына жерге қоямын, мына жерге қоямын, мына жерге қоямын дей салуға да болмайды ғой. Оның барлығының оформлениесі бар. Сол оформление жасауды, тексті дұрыс жазуды, осының барлығын қысқаша айтқанда екінші сабақта меңгеретін боласыздар. Ал енді екінші сабақта және бізде хэштег деген дүние бар, өзге шрифттермен жазу деген дүние бар. Осының барлығының ерекшелігімен танысатын боласыздар. Яғни текст жазғанда да айтып отырмын, көзге көрнекті етіп реттеу үшін оның өзінің техникалары бар деп. Абзацқа дұрыс бөлу, мысалы біреулер бар, WhatsApp-тан абзацтарға бөліп шығарады, оны Instagram-ға салса, абзацтардың барлығы бірігіп кетеді деп. Оның әрине, оның барлығының ережесі бар. Және де біреулер бар, мен талпынып жатырмын, Instagram-да талпынып жатырмын, не получается, не істесем болады дейді. Әрине, контент планды дұрыстау керек. Әрине, таргетингтен рекламадан результат шықпай жатыр дейді. Әрине, сіздің текстіңіз не о чем болса, сізге кім келеді. Сондықтан да текст бұл любой бизнесте важнее. Сондықтан біз екінші сабақта текст жазудың барлық қыр-сырын меңгереміз. Ал енді үшінші сабаққа келдік. Үшінші сабақта визуал да маңызды. Яғни сіздің өзіңіздің суретіңіз болады. Сол өзіңіздің суретіңізді монтаждау, әдемілеп фотошоп жасау, оған фильтр көрсету. Мысалы, сіз қараңғы жерде түсіп қалуыңыз мүмкін фотоға. Сол қараңғы жерде түсіп қалған болсаңыз да, соны өңдеу, жарығын шығару, жарығын келтіру, бетіңіз угри немесе қара дақ болатын болса, оны реттеу, оны әдемілеу, көзіңізге кірпік жалғап алу, ерніңізді бояу, оның барлығын фотошоп системасымен үйренеміз. Одан кейін фильтрлеу системасын үйренеміз, яғни жарықтарын өңдеп, реңдерін дұрыстаумен. Одан кейін парақшаның визуалын дұрыстаймыз. Визуал деп отырғанымыз парақшаға посттарды реттілікпен салу, сол реттілікпен салу үшін столбик бойынша жұмыс жасау, шахматный әдіспен оформлениемен жұмыс жасау, сетка әдісімен жұмыс жасау, вечная лента әдісімен жұмыс жасау. Яғни осы техникаларды парақшаның визуалын дұрыстау үшін біз парақшамыздың картиналарын дұрыстауымыз керек. Сол картина жасаудың прям мастері болып шығасыздар үшінші сабақта. Историске картина жасау, лентаға картина жасау, таргетингке картина жасау, осының барлығын сіздер үйренетін боласыздар. Және де картина жасағанда да, оны мысалға тақырыбын әдемілеп жазу. Ол картина жасағанда да оның өзіндік ережелері бар. Ереже бұлай, сол ережелерді сақтап, әдемілеп картина жасап, парақшаның визуалын дұрыстайтын боласыздар. Үшінші сабақта осыны үйренеміз. Төртінші сабақта уже видео контентті үйренеміз. Видео жасау, видеомен жұмыс жасау, видеоны монтаждау қазіргі заманда хит болып табылады. Яғни оны сіз білуіңіз мүмкін, бірақ оның толықтай инструменттері бар. 2020 жылғының инструменттері бөлек. Сондықтан сан түрлі видеолардың барлығын, монтаждаудың барлығын осы төртінші сабақта меңгересіз. Историске видео керек па, таргетке видео керек па, лентаға видео керек па, осының барлығы монтаждау, видеоларды жылдамдатып қою, жай қою, оларды керек емес жерін қию, тезірек сөйлейтін қылдырып қою, неше түрлі эффекттер, соның барлығы, яғни музыкаларын қою, экраннан видео түсіру, өзіңіздің
жаңа видеоларға слайд-шоу жасау, неше түрлі түрі бар ендіші. Соның барлығын сіздер сол 3-ші сабақта, 4-ші сабақта меңгеретін боласыздар. 3-ші сабақта сіздер картина жасауды меңгерсеңіздер, 4-ші сабақта видео жасауды. Әр видео жасағанда сіздер жоспар құру, ол өте маңызды. Жалпы жоспармен мақсат қою, я. Сондықтан видео контент жасағанда да кәдімгі сол видеодан результат болу үшін не істеу керек, немен нені реттестіру керек. Соның барлығының құпиясын осы 4-ші сабақтан алатын боласыздар. Яғни 4-ші сабақта сіз видеомастер болып шығасыз. Ол видеомастер, фотомастер болып сіз даже қызмет жасап, ақшанда таба аласыз. Ал енді 5-ші сабақта не меңгересіздер? 5-ші сабақта толыққанда уже сіздер қалай енді сіз инстаграмыңызды енді манағы 4 сабақпен уже әрлеп алдыңыз. 4 сабақтың өзі инстаграмыңызды сіздің мынау іске қылып береді да. Сол 4-ші сабақты бітіргеннен кейін мен сіздерге жаңа контент марафонды тегін берем. Контент марафонды алғаннан кейін сіздер не нәрсеге қол жеткізесіздер. Яғни контент марафон ол сіздердің соңғы 9-10 посттарыңызға қандай текст жазу керек, неден кейін нені жазу керек, 9 посттарыңызды реттеп беретін контент марафон. Яғни ол 3 бағытта айтылған, түсіндірілген: сауда-саттық бағытта, сетевой бағытта және де жеке бренд бағытта, яғни блогерлік бағытта. Сол 3 бағытта мен контент марафонда контенттерді 10 күнге жоспарлап бердім. Кәдімгі текст жазатын болсаңыз, мына абзацты былай жазасыз, мына абзацқа былай жазасыз деп талданып тұрып түсіндірілген. Картиналарды былай жасау керек, мынаны былай реттеу керек. Яғни сіздер 9 посттың контент визуалын дұрыстап, тексттерін дұрыстап, 9 күнге истористің барлығына қалай, күнде истористі қалай жүргізу керек, оны қалай вечный историске шығару керек. Осы контент марафонда осының барлығын реттеп, парақшаны продажаға дайындап қоямыз уже. Кәдімгі мәнді, сәнді нәрселермен толтырып, парақшаны продажаға дайындаймыз. Ал енді продажаға дайындағаннан кейін біз уже парақшаны жан-жақты дамытуымыз керек. Қандай сфера бар, қай жерде қандай нәрсе бар. Алдымен бірақ лимитін білуіміз керек. Сол 5-ші сабақта сіздерге инстаграмның лимиттерімен таныстыратын болам. Яғни лимиттері, ережелері бар да инстаграмның. Жаңа 1 минутта, жаңа 1 сағатта қанша адамға лайк басу керек, қанша адамға коммент жазу керек. Яғни ережелері өте көп. Мысалы маған көп адамдар бар, хабарласады: Шырын ханым, мен блогқа түсіп қалдым, не істесем болады деп. Не істесем емес, жаңа блогқа түспес үшін не істеу керек, соның барлығын үйреніп алсаңыз, блогқа түсуден де сіз аман қалатын боласыз. Ал енді 5-ші сабақта сол ережелермен танысып алғаннан кейін, қандай лимиттер бар, оны танысып алғаннан кейін, уже біздер парақшаны жан-жақты дамытудың техникаларын үйренеміз. Енді именно қандай техникалар екенін мен айта алмаймын, ол өте құпия техникалар. Яғни парақшаның охватын көтеру үшін не істеу керек, парақшаны көп адам көру үшін не істеу керек, парақшаға көп подписчик жазылу үшін не істеу керек. Соның нақты әрекеттерін біз осы 5-ші сабақта меңгертетін боламыз. 5-ші сабақта уже парақшаны көп адам тану үшін, көп адам сіздің парақшаңызды көру үшін, көп адам сіздің парақшаңызға жазылу үшін қандай әрекеттесу нүктелері бар, мен соның барлығын ашып тұрып сіздерге түсіндіретін боламын, бүкіл құпияны. Және сол 5-ші сабақтың ішіне еще таргетинг кіреді, конкурс ұйымдастыруға кіреді, гифтер кіреді, олардың барлығы сол ережелері, олардан қалай сақтану керек, оларды қалай дұрыс жазу керек, таргетімізден қандай картина салу керек, қандай текст жазу керек, осы 5-ші сабақта меңгеретін боласыздар. Және де 5-ші сабақта сонымен қоса қатар телеграммен жұмыс жасауды меңгересіздер. Яғни телеграм дегеніміз не? Телеграмның барлық мүмкіндіктері. Телеграмды даже біздер өзімізге сайт ретінде де қолдануымызға болады. Ол деген өте телеграмда супер группа ашу бар, телеграмда канал ашу бар. Егер де, например, сіз сетевик болсаңыз, немесе сауда-саттықпен айналысатын болсаңыз, мысалы WhatsApp-тағы группаны ашасың, оны келесі қосқан адамыңыз көрмей қалуы мүмкін. Ал Telegram каналдың ерекшелігі, жалпы Телеграмды үйренудің ерекшеліктері, Телеграмда үлкен жарнамалық топтар бар. Жарнамалық топтарға өздеріңіздің жарнамаларыңызды жіберуге, Телеграмда канал ашып, оны кәдімгідей оған үлкен ақпараттарды салып қойып, өздеріңізге керекті ақпараттарды салып қойып, барлығын кәдімгі ол жерде аудио, видео, текст, картинамен барлығын рет-ретімен салып қойса, мысалы сіз сетевой компанияда жасайсыз делік, сізге бір адам хабарласады, 2 адам хабарласады, оның каждыйына звондап, телефонмен түсіндіру үшін 1 сағат уақыт кетеді, одан қалды энергия кетеді. Ал Telegram каналды меңгеріп алсаңыз, сіз анаяққа бүкіл күшіңізді салып, 2-3 күнде дайындап қоясыз.
зато сізді миллиондаған адамға көрсетесіз, ол кісі сіздің энергияңызды, аудиоңызды, видеоңызды көріп сізге оңай жазылатын болады. Сондықтан да Telegram канал жалпы менің де фишкама жақсы, сіздің де фишкаңызға жақсы, ол сауда саттықпен айналысатынға да жақсы, ол салон красотыға да жақсы. Ол Telegram канал жалпы барлық адамда болғаны дұрыс деп есептеймін. Және де Telegram боттар бар неше түрлі. Яғни, егер де біреудің прямой эфирін жазып алғыңыз келсе, біреудің сторисін деген ұнап қалды, біреудің постында, лентада текст ұнап қалды, видеосы ұнап қалды, фотосы ұнап қалды, соның барлығын жазып алудың құпиясы бар. YouTube'дан видео жазып алу, например, Pinterest'тен скачать етіп алу видеоны. Яғни, конкурс ұйымдастыратын болсаңыз, неше адам сізге лайк қойды, неше адам комментарий қойды. Яғни, ол жерде енді түрлі боттармен танысатын боласыздар. Өте пайдалы және сізге кәдімгідей қажеттілігін тигізетін боттар жазып алуға болады. 5-ші сабақта біз толыққанды осыны меңгеретін боламыз. Ал енді ең маңыздысы ол 6-ші сабақ. 6-ші сабақта тағы да таргетингке тоқталамыз, бизнес WhatsApp-қа тоқталатын боламыз. Бизнес WhatsApp-та, например, қалай каталогтар ашу керек, бизнес WhatsApp-тың өзінің қалай оформление жасау керек, қалай быстрые ответы, яғни неше түрлі техникасы бар. Бизнес WhatsApp-тың өзінің сан түрлі техникасы бар. Яғни каталогтар, мысалға, бизнес WhatsApp-та ярлыктерге бөлу, әр клиенттерді түр түсімен бөліп қоюға болады. Ол жерде, например, сіз постоянно қолданатын сообщениелеріңізді быстрее ответ етіп, тек бір кнопканы басу арқылы сол сообщениені дайындап алу инструменттерді. Және де сіздің услугаларыңыздың барлығын клиенттерге фотомен, видеомен, текстпен көрсеткенше каталог жібереді. Сол каталогтың ішінде сізде бүйтіп каталог деп жібересіз, ана каталогтың ішінде бүкіл информациялары бар. Соны клиент оқып алады, қолданатын болса қолданам, қолданбаймын, әзір емес десе, рахмет деп қоя салады. Яғни мида жытпайсыз ол жерде. Өзіңіздің номеріңізде сілтеме жасау, яғни ол жерде де неше түрлі инструменттер бар, автоответчикке қою деген сияқты, группа ашу, группамен жұмыс жасау. Яғни біз 6-ші сабақта бизнес WhatsApp және оның құпияларымен бөлісетін боламыз. Оның құпиясы көп. 100 адамға бірдей рассылка жасау, переотправление жасау деген сияқты. Одан кейін сіздер уже автоворонканы үйренесіздер, яғни воронка продаж, сатылым сүзбесі. Сатылым сүзбесі деген бұл жалпы Инстаграмда өте маңызды. Сатылым сүзбесін қалай жүзеге асыру керек, стратегияны қалай құру керек, сатылым көп болу үшін қандай инструменттер дайындау керек, қалай барлығын автоматтандырып қою керек, жүйелердің барлығын. Яғни 6-ші сабақта сіз нақты өзіңіздің парақшаңыздың стратегиясын құрып, воронка сатылым сүзбесін дұрыстап, барлық инструменттердің барлығын автоматтандырып, өзіңіздің сатылым жасау үшін қандай шаговый рецепт аласыз, яғни пошаговый қалай қызмет атқару керек деген сияқты. Соның барлығын автоматтандырғаннан кейін сіздің уже бизнесіңіз дайын болады. Ал таргеттің мәселесі бұл өте бөлек. Бұл курсқа именно Инстаграмның өзімен жасалынатын таргет үйретіледі, соткамен жасалынатын таргет үйретіледі. Компьютермен жасалынатын таргетинг курс ол бөлек әңгіме. Ал енді осы таргетинг деп отырғанымыз, жаңағыдай Инстаграмда таргет жіберуді үйреніп алатын болсаңыз, сіздің жарнамаңызды жан-жақта көретін болады. Көп миллиондаған адам көретін болады. Және Инстаграм именно сіздің жарнамаңызды керек адамдарға ғана көрсетеді. Өзіңіздің мақсатты аудиторияңызды, нысандағы аудиторияңызды дөп таңдап, және соған рекламаны дөп тигізуді үйренетін боласыз. Яғни 6-ші сабақтың маңыздылығы өте керемет. Жаңағы, мысалға, біреулер бар да, өзінің аудиториясына, мысалы, мен курс сатам, өзімнің курсында Инстаграмда бетіп жарнамалай бермеймін, мен аламды таргетингке жіберем. Таргетинг маған өзіме курсқа қатысады деген адамдарға көрсетіп, менің нысандағы аудиторияның интерестері қандай, жасы нешеден болуы мүмкін, қай қаладан болуы мүмкін деген сияқты толтырам. Инстаграм сол адамдарға менің жарнамамды көрсетеді, ары қарай сол жарнамадан маған адамдар келіп, нақты сол рекламамен келіп, маған клиент болады. Яғни таргетинг ол сіздерге кәдімгідей клиент тауып береді. Сондықтан да
бұл сабақтың барлығын меңгеріп алған адам осы инстаграмды еркін меңгеретін болады. Инстаграмда көзі ашылады. Бүкіл инструменттің барлығын қолына алған адам ол профессионал болады. Ол өзінің бизнесін жүргізе алады. Даже бұл жаңа сабақтан кейін өзі SMM маман болып, өзінің қызметтерін атқара алады. Яғни парақшаларды жүргізіп бере алады, өйткені оның қолында барлық инструменттері бар. Сондықтан да құрметті ағайын, босқа отырмаңыздар, уақыттарыңызды босқа кетірмеңіздер. Осындай керемет дүние мен сіздерге дайындап қойдым. Соны толыққанды меңгеріп, жақсы маман иесі болып атаныңыздар. Ал енді сабақ қайда өтеді, қалай өтеді? Сабақ Телеграмда болады. Не үшін Телеграмда болады? Өйткені әр сабақ аудиомен, видеомен, текстпен, картинамен, схемамен түсіндірілетін болады. Датао деген мен бір ақпаратты түсіндіретін болсам, оны жан-жақты түсіндіремін. Адам кәдімгідей оңай түсінетіндей қылып түсіндіре білемін. Оның куәсі менің парақшамдағы отзывтар. Яғни клиенттер айтады ғой, шын қамсыз, кәдімгідей шын жүрегіңізбен шынайы түсіндіресіз, сондай қарапайым тілмен түсіндіресіз. Маған сол ұнайды. Мақтанғаным емес, но на самом деле солай. Сондықтан да біреулері бар, там бір видеоны жібере салады, сол видеомен түсіндіреді. Бізде олай емес. Кәдімгі әр ақпарат аудиомен, видеомен, текстпен, картинамен жан-жақты түсіндіріледі. Кәдімгі әр ақпаратты талдап, жаңа шегіне дейін түсіндіреміз. Содан кейін ол Телеграмда, яғни тек сіздер сабақ оқисыздар. Сабақта мысалы біреулер бар да, мен жұмыста едім, сабақты қай уақытта оқысам болады деп. Сабақты оқу өз еркіңіз. Әр сабаққа біз 2 күн тоқталамыз. Мысалы, Инстаграммен миллион курсы 6 онлайн сабақ болса, біз ол курсты 12 күн оқимыз, плюс контент барлығын тегін берді. Яғни сіздерге Телеграм каналда сабақ ашылады, кешкісін сағат 22:00-де бастаймыз. Сіз ол кезде онлайн болмай жатсаңыз, келесі күн таңертең оқи аласыз, обедте оқи аласыз, кешкісін оқи аласыз. Группамен оқитын болғаннан кейін 2 күн уақыт беріледі. Сол 2 күнде оқып, тапсырмасын тапсырып, келесі сабаққа өтесіз. Сондықтан сабақ Телеграмда болады. Уақыт жағын уайымдамаңыз. Жұмыс жасайтын болсаңыз да тағысын тағы сылтау емес. Яғни, оны сіз 2 күнде үлгермесеңіз, кейін 2 айға да сақталады. 2 ай бойына қарап, ол сабақты жаттап алуыңызға болады. Одан кейін WhatsApp-тан тағы да 2 топ ашылады, сұрақ-жауап чаты және де тапсырма чаты. Біз әр сабақ сайын сізді практикалық жағынан жақсылап тұрып меңгеру үшін, біз әр сабақтан кейін біздер оқырмандарымызға тапсырма береміз. Тапсырманы қалай орындау керек, оның барлығын жеңіл түрде түсіндіреміз, сіздерге қиын болмас үшін. Сондықтан барлығы да қолдан келетін іс, тек алға қарай басу керек. Сондықтан да сіздер WhatsApp-та сұрақ-жауап чаты болады. Ол сұрақ-жауап чаты 24 сағат бойына ашық болады дағыны, ал тапсырма чаты әр 2 күн сайын ашылады. Яғни тапсырма тапсыратын кезде 3-4 сағатқа ашылады. Сол 3-4 сағатта отчеттарыңызды жібересіздер. Одан кейін сұрақты любой уақытта қоюға болады, любой уақытта жауабын ала аласыздар. Сосын тағы қандай сұрақтар келеді? Сабағыңыз орысша тілде бар ма деген сұрақтар болады. Жоқ, орысша жоқ, тек қана қазақша. Сосын тағы мынандай сұрақтар келеді. Так, жаңа нені айттық да, любой уақытта оқуға болатын. Сабақ сақтала ма, менің меңгеру қабілетім нашар еді деп айтады да. Сабақ 2 ай сақтанады. Сіз егер де өз-өзіңізге не уверенно болсаңыз, уайымдамасаңыз да болады. Өйткені менің практикамда 18 жас пен 65 жастағы апаларға дейін оқып, өте жақсы результат шығарды. Сондықтан ол результатты сізде шығарасыз. Ең бастысы уайымдамаңыз, ең бастысы тек действуйте, қатысыңыз. Сондықтан бізде енді 3 тариф бар. Оның біреуі жеке оқу, екіншісі жаңағы группамен оқу, үшіншісі жаңағыдай өзім оқимын деген. Оның барлығын сайттан қарасаңыздар болады. Сондықтан курсқа қатысыңыз, действуйте. Барлық адамнан жалпы мен результат шығарамын. Сондықтан сізден де результат шығарамын. Әр тапсырмаларыңызды тексеріп, оның дұрыс-бұрыстығын айтып, дұрыс болмаса оны қалай дұрыстау керек, оған қандай направление бар, әр адамға бізде жеке дара көңіл бөлінетін болады. Сондықтан үйрене алмай қаламау, білмей алмай қаламау деп уайымдамаңыз. Мен тұрғанда уайымдамаңыз. Мен бастан аяқ сабағымды өзім жүргізіп беремін. Сондықтан